Әлемдегі ең ірі әуе кемесі Airlander One сынақ кезінде жерге құлады. Апаттан ешкім зардап шеккен жоқ. Телеграф бағанасын жанап өткен техника көп ұзамай құлаған. Бұл кеменің екінші сынағы. Апта басында алғашқы сынағы сәтті өткен хабарлаған едік. Ұшақ пен дирижабльдің белгілерін қамтыған аппарат 5 шақырым биікке көтеріліп, сағатына 150 шақырым жылдамдықпен ұшады. Жанармай ретінде гелийді пайдаланатын кеменің жерге қонбай, әуеде 2 апта ұшуына мүмкіндігі бар болатын. Ол 10 тонна жүкті көтеріп, су бетіне де қона алады. 48 адам отыра алатын бөлігі және бар. Өндірушілердің айтуынша, бұл кемені барлау, байланысты қамтамасыз ету, қайырымдылық көмек жеткізу және жолаушыларды тасымалдау үшін қолдануға болады.